Салауатты өмір салтын қалыптастыруды жазасын өтеушілер де қолдайды. Шымкентте сотталғандар арасында өткен спартакиада өз мәресіне жетті. Аптаға жалғасқан спорттық сайыста жазасын өтеушілер шахмат, шашка сынды ой спортынан сынға түсті. Саңлақтар сарапталып, үстел теннисінен, шапшаңдар мен арқан тартыстан білектілер анықталды. Бұл спартакиада қапаста жүріп, қамыққан жандарды бір серпілтіп, бұқаралық спортты насихаттауға зор мүмкіндік дейді ұйымдастырушылар. Жарыстың жабылу салтанатында Шымкент қалалық мәдениет бөлімі қызметкерлері өз өнерлерін ортаға салды. Әуезді ән, көз тартар би, түрмедегі азаматтарға тарту етілді. Жеңімпаз командаларға сыйға дәстүрлі кубоктар емес, сапалы доптар, әмбебап ойын тақтайшалары мен үстел теннисі табыс етілді. Бұл сыйлықтар сотталған азаматтардың сұранысы бойынша алынып отыр. Бұл спорт мектептер алдық. Жеңімпаз командаға мынау столдық теннистер бұлар бұзылып қалған екен. Мынау жақсы үлкен столдық теннис алдық. Бүкіл жабдықтармен, сеткасымен, ракеткасымен, ойнайтын жаңағы шарлармен жаңадан. Сонан кейін жаңадан шахмат ойындарын алдық жаңадан. Сонан соң бұл кісілер доп ойнаған жақсы көреді екен. Өздерінде шағын осы футбол ойнаған алаңы бар, соған арнап сапасы жақсы доптар алдық.